күздің шаңына аунап еркеле, оядан ұштым қатайды қанат ертере, асығып алда бақытым күтіп тұрғандай, армандар асқақ, қиялдар қилы жетеле, қаланың мынау тамаша сайран сауығы, жолдарын жуған нөсерлі жылы жауыны, бәрі де ғажап сағынған кезде бірақта, аңсарым ауып іздедім сені ауылым. Ауылым аңсадым әппақ таңыңды, тұнық кешіңді, алма бағыңды өзіңе барып, қуып сағымды іздеймін бала, балғын шағымды. Сапарына сары әлемді ілестіріп алдым күзде жетті. Үлесінен қорғалғандай табиғат ана өз әміріне кірісіп ақ кеткен. Айнала күз суреттері. Біз мінген көлік домбыраның қос жиегіндей тас жолмен зулап келеді. Майқайың кентіне жеткенше күн шайдай ашық еді. Баянға жақындаған сәтте аспанды зембілдей ауыр бұлттар торлап, күзгі жаңбыр тамшылары терезеге тырс-тырс тама бастады. Күздің көріністерінің кейбір сәттерін таспаға түсіріп, тәжірибелі оператор Анатолий Классин келеді. Қызық, қалайларға арман болған сұлу Баянның аспан әлемі де өзгеше. Қазбауыр бұлттар жерге тым жақын-ақ, қол созсаң жететіндей. Кербез Баян өзге елді мекеннен тым жоғары биік тұрғаны ғой сонда. Алыстан тау сілемдері көрінді. Сендер қайдан жүрген меймансыңдар дегендей тым кербез. Әлемдегі түрлі түстер осында, Баян өңірінде. Біз зулап келеміз. Әдемі табиғат біздерді құшағына алды, жатсынбады. Табиғаттың кез келген мерзімі тіршілікке тәңірдей ғой шіркін. Жарық дүниедегі жыл маусымының 4 мезгілі де адамзат үшін саумалауыдай. Міне, сауырына сарала күзді ілестіріп, қыркүйектің келгеніне де біраз болды. Сарала күз шаруагер адамдар үшін қарбалас кезең екені бәрімізге мәлім. Біздің ауыл және адамдар бағдарламасының түсіру тобы осы бір кезеңдегі ауыл тұрмысын таспаға түсіру мақсатымен Қазақтың Швейцариясы атанған Баянауыл өңіріне ат басын тіредік. Біздерден үнемі жақсы хабар күтіңіздер. Баяннан толға бұрылған тас жол Сабынды көлді жағалай алға тартуда. Су бетін өпкен жел шай орамал желпігендей әсер берді. Сабынды көлден өте бере біздерді ауыл әкімі Төлеген Ынтықбайұлы Смағұлов қарсы алды. Біз Қойнауы тарихқа толы Ақсаң ауылына бет алдық. Ауа райы құбылып ара кідік жаңбыр бет құрады. Баянауыл бауырына орналасқан Ақсан ауылдық округі табиғат жұмағына орналасқандай ұядай орында қоныс тепкен. Қарасаң көзің тоймас сандық тастар жол серігіміздей біздерге ілесіп келеді. Аталмыш округ мемлекеттік маңызы бар ұлттық паркке иек арта орналасқан. Жан-жағын кербез таулар қоршаған елді мекенде мыңға жуық халық қоныстанған. Біздер ауыл әкімін әңгімеге тарттық. Елді мекен саны бізде Ақсан ауылда 3 мекен бар. Ол Ақсан ауылы, Жалғызқайын, сосын Қаражар ауылы. Осы ауылдарда 980 адам тұрады. Соның ішінде зейнеткер саны бізде 115 адам, тыл ардагерлері 25 адам, атаулы әлеуметтік көмек алатын бір-ақ семья. Біз 2008-де басталғанда 18 семья болды. Ол 70-80 адам жаңағыдай алатынды. Қазір енді бір семья, енді 5 адам. Көршіміз ұлттық парк, табиғи паркі. Сол Қасен Темірболатпен екеуміздің шартымыз бар. Осы біз зейнеткерлерге, пенсионерларға осы от жағынан көмектеседі. Тегін береді бізге, ағаш жағынан осы көмектесеміз. Енді аз қамтамасыз адамдарға біз ауданнан көмір беріледі. Біз 2 тоннадан таратамыз, әкеп береміз. Жас кадрлардың келуі қалай? Жас балалар келіп жатыр. Және өздеріңіз көрдіңіздер, біздің мәдениет үйімізге көркем жетекшісі болып Бекмағамбетованы жұмыста алдық. Жаяу Мұса музыкалық колледжін бітіріп келді Ақсуда, қызыл дипломмен. Соны жуырда келді, қазір жұмыс істеп жатыр. Қазақта адаматын көріп ауылын танын деген нақыл бар. Біздер әкіммен әңгімеден байқадық, елде тұрмысы нашар отбасы жоқтың қасы.
Ауылдан кетемін дегендер де көрінбейді. Жұмыспен қамту орталығында тіркелгендер саны небәрі 33 адам. Осыған қарағанда жұмыспен қамту 2020 бағдарламасы жүзеге асырыла бастаған. Ауылдың әлеуметтік жағдайын осы бір деректен ақ байқауға болатындай. Қаражар ауылында 1 миллион теңгеге біз құлап жатқан бір моншаны ремонт жасап, соны өзіміз іске неткізіп, 80 адамға, ол жақта бір кішкентай бір клубымыз бар. Жаңағы біздің мектебімізде шағын орталық ашылды жаңадан. Ол жерде 4 адам жұмысқа тартылды. Жаңағы мәдениет үйімізде 11 адам жұмыс істейді. Енді 2009 жылы біз ауданның қаржылық несіне бір үй сатып алдық. Сосын ол үйді медпунктқа берілді. Облыстан денсаулық департаментінен бізге оған жол карта бойынша 2 миллион теңге қаражат берілді. Күрделі жұмыстарын өткізілді. Біз жақсы ремонт жасап алды. Онда да қазір 3 медбике жұмыс істейді. Сосын тағы 3 жұмыскер жұмысқа алынды. Енді биыл енді қаражарымыз ауылымызда жаңадан медпункт салынды. 10 миллион 500 мың теңгеге, 3 миллионға жаңағы нелері бәрі алынды, керек заттар бәрі алынды. Елдің келбетін көруді мәдениет үйінен бастауды жөн көрген біздер осы мекемеге ат басын бұрдық. Мәдениет ошағының сырт келбеті анадайдан меміндалап тұр. 2008 жылы 16 миллион теңгеге салынған екен. Содан бергі 3 жыл ішінде аталмыш мекеме орнығып, аудан көлемінде атқарылған игі жұмыстарымен танылып қалған. Біз келгенде алдағы концертке дайындық жүріп жатыр. Би үйірмесінің жетекшісі Мирагүл Нұрмағамбетова Айгөлек бишілер тобымен дайындықты қыздыра түскен. Мың бір алған биші қыздар сахнаның көркін келтіруде. Сахна ел тәуелсіздігінің 20 жылдығы мерекесіне орай безендірілген. Заман талабына сай жабдықталған көрермен залы жылы да жарық. Мәдениет үйінің кіреберісінде ел өмірінің дамуы, ауылдағы мәдениет саласындағы жетістіктерден сыр шертер қабырға газеттері ілінген. Келген адам бірден өзіне керек ақпаратты ала алады. Әкімнің халыққа деген бетбұрысы жаман емес. Мынау шөп шабылып, солардың барлығы көмегін, анау жанармай деген сияқты солардың барлығына шаруа қожалықтарына өзінің қамқорлығын көрсетіп жатыр. Сонымен бірге әсіресе мына әлеуметтік жағдайы жаңа төмен адамдарға ай сайын жаңа көмегін беріп жатыр. Мынау сонымен бірге жастарымыз мынау кешкі уақытта демалатын орны, клубтардың ашылуы, кітапханалардың ашылуы, жастардың бос жүрмей іспен жаңағы жақсы нәрсемен айналысуына, өзін-өзі қалыптастыруына үлкен көмегін тигізіп жатыр. Жас семьялар көбіне кредит алып, сол кредитті мал алып, сол жерге өсіруде соны өзін-өзі қамтамасыз етіп жатыр. Бұл қуанарлық жағдай. Халықтың рухани деңгейі көтерілмей биіктерді бағындыру мүмкін еместігіне көзіміз жетті. 11 адам еңбек ететін мәдениет ошағында рухани дүниемді кеңейтемін дегендерге бар жағдай жасалған. Мұнда жап-жақсы кітапхана ауыл тұрғындарына қызмет көрсетеді. Ауыл кітапханасында 1677 кітап қоры бар. Мұнда мерзімдік басылымдар рет-ретімен жинастырылған. Елдің өзінде 117 кітап алынса, оның 75-і мемлекеттік, 42-сі орысша. Кітапханадағы барша кітап мазмұнына қарай сөрелерге қойылған. Ел тәуелсіздігінің 20 жылдығы мерекесіне арналған кітап көрмесі де осында. Асан мәдениет үйінде мәдени іс-шаралар жақсы жүріп жатыр. Оның бір дәлелі біз облыстық жігіт сұлтанына, қыз сынына осы жыл сайын қатысып тұрамыз. Жүлделі орындарды аламыз. Енді биылғы жылы елбасының жолдауымен тәуелсіздіктің 20 жылдығына орай енді сені жырға қосам туған өлкем атты фестиваль атымен біз осы жуырда арада Күркөл ауылына барып, осы концерттік бағдарламамен барып қайттық біздің қыздармен. Енді тағы да өзіміздің бір жоспарда бар. Осы маңайдағы өзіміздің жайлаудағы фермаларға шығып, осы концерттік бағдарламамен тәуелсіздіктің 20 жылдығында сондай концертпен барамыз өтіп. Ауылдық округтың орталығындағы дүкен тұрғындардың сұранысын қанағаттандырып отыр. Ауылдықтарды күнделікті қажетті азық-түлік, шаруашылық товарларымен қамтамасыз етіп отырған дүкен үйі қала типті әдіспен салынған. Іші кірсе шыққысыз. Керектің бәрі де дүкен сөрелерінде тұр. Баға да тым қымбат көрінбеді. Бұл да болса елдегілерге жасалған қамқорлықтың бір екеніне дау жоқ.
Ауылдағы мектеп үйі 1988 жылы салынып пайдалануға берілген. Білім ордасы 10 сынып комплектісімен жұмыс істейді. 11 сыныпты мектепте 24 ұстаз сабақ береді. Мектептің материалдық техникалық базасы тәп-тәуір. 2009 жылы республикалық бюджеттен 5 миллион теңгеге мультимедиялық кабинет алынған. Интерактивті тақта да бар. 17 пән кабинеттері де бар. Оқушылардың рухани даму үшін мектепте кітапхана жұмыс істейді. 2 еңбек кабинеті балаларды еңбекке баулуда. Мектеп оқушылары аудан, облыс көлемінде өткізілетін әртүрлі ғылыми практикалық жобаларға қатысып, жетістіктерге ие болған. Мектептегі әр пән мұғалімдердің білім дәрежесі көңілге қонарлықтай дейді мектеп директоры Абзал Тілеуғабылұлы. Мектепте спорт та жақсы дамыған, оған әр жылдары облыстық, республикалық жарыстарға қатысып, жүлделерге ие болғандары дәлел. Мектептің тіршілігін мына ұлттық бірыңғай тесттің қорытындысы бойынша деп айтуға болады. Бізде биыл оқу жылында аяқталған 14 оқушымыз аяқтады. Оның ішінде өте 89%-ды құрадық жалпы орташа ұпайымыз. Біздің 14 бала 14-те оқуға түсіп отыр. 7 баламыз жоғары оқу орнынан грантқа түсті. 3 баламыз ақылыда оқиды, қалған балаларымыз колледждің гранттың иегері болып отыр. Сонда қазір былай қарайтын болса, қазір заман талабына сай бүкіл ата-ана, мектеп барлық жағдайларын жасап, осы балалардың барлығын оқуға түсірдік, түсті. Жақсы жерлерде оқып жатыр. Енді сонымен бірге мына биылғы оқу жылында бізде 95 бала жалпы осы мектеп алғашқы қоңырау күні мектепке кірді. Бірінші сыныпқа 10 бала келді, даярлық тобына 10 баламыз бар. Сондай нәтижемен кіріп отырмыз. Бізде сонымен бірге республикаға Павлодар облысының атынан шыққан қазақша күрестен 2 баламыз қатысып отыр. Бізде осы мектепте қазақша күрес өте жақсы дамыған. Оның ішінде Көкші Қуантай Елемесұлы тренеріміз бар. Оқушыларымыз өте жақсы деңгейде дайындық. Осы аудан, облыс чемпиондары, республика деңгейіне дейін шығып келген баламыз бар. Орта мектеп ішінде шағын орталық жұмыс істегеніне 2 жыл болған. Орталық 2009 жылы балапан бағдарламасы бойынша ашылған. Біздер келгенде балалардың біразы Қуыршақ театрының қойылымын тамашалап отыр екен. Біздер де қызықтап таспаға түсіріп алдық. Бүгінгі көретін ертегілеріміз Қасқыр мен Әтеш. Сәлеметсіңдер ме балалар? Сәлеметсіңдер ме балалар? Қалдарың қалай балалар? Жақсы ма? Жақсы. Жақсы ма ғане, дауыстарын естілмей отыр ғой. Жақсы. Балалар, бір күні қасқыр жүгіріп келе жатып, абайсыздан бір терең апанға түсіп кетеді. Шыға алмай тұрғанда оған бір Әтеш кездеседі. Қасқыр, сен не істеп жатсың апанда? Ой, не қыласың? Жай жатырмын ғой. Қырда әрі сусап, әрі ыстықтап өліп едім. Апаның іші әрі салқын, әрі түбінде тұп-тұнық суы бар екен. Мен де салқындайын, әрі су ішейін. Ай, Әтеш, не болды, сен көп су ішіп қойдың ғой өзің бүгін? Соншалықты шөлдегенім, әбден шөлдеттім ғой. Оданша енді біз не істейміз енді? Әтеш, ай Әтеш. Қасқыр, мен саған көмектесейін бе шығуға? Әрине, көмектес енді апамнан. Кел саған көмектесіп жіберейін. Қасқыр, не деген ауырсың өзің? Ауырмын ба? Ауырмын, шаман жетпей жатыр. Ой, білмедім оны. Шықтық па өзі? Қасқыр, қалайсың апаның ішінде жатқан, жақсы ма? Өте жақсы екен. Ал енді саған рахмет айтамын. Саған да рахмет. Сау бол, Әтеш. Сау бол, Қасқыр. Кеттім мен. Шағын орталықта кішкене бөбектер үшін барлық жағдай бар. Ойын бөлмеде бөбектердің қабілетін дамытатын ойыншықтар мен жаду жабдықтары тұр мойындалар. Негізінен орталық 24 бүлдіршінге лайықталған. Біз келгенде ең кішкентайлары түскі ұйқыға кірісіп кеткен.
Аталмыш орталық 7 адамды жұмыспен қамтып отыр. Биыл осы бүлдіршіндерден 2 сынып жасақталады дейді директор мақтанып. Бұл ауылдың өскенін көрсетеді емес пе? Бала дегеніміз еліміздің болашағы, сол көзқараспен барлық мектепке жағдай жасалып жатыр. Оның бір дәлелі болатын болсақ, мына биылғы ұстаздардың еңбекақысының көтерілуі өте 30%-ға бір көтеріліп отыр. Енді мына санатты немесе категория деп өтеміз, категорияға байланысты 1 қыркүйектен бастап тағы көтеріледі. Ол тек қана ақшасы үкімет көтеріп отқан жоқ, сонымен бірге елбасымыз осы елдің мемлекетімізге мұғалімдерге қосымша жүк салып отыр. Ол жауапкершілікпен жаңа жеткен жетістіктеріне мақсаттамай арман қарай тағы да биік жетістіктерге жетуіміз керек. Сөзіңіз аузыңызда мына онда білім сапасын көтеру қалай? Жаңа анда еңбекақысы көтерілгеннен білім сапасына талап болу керек қой. Әрине талап бар. Бізде мына мектебімізде шығармашылық топтарымыз бар. Содан кейін мына аудандық білім бөлімімен бірге отыра, облыстық департаментті бірге отыра, бізде әртүрлі шара сайыстар жүргізіліп отырады. Жай мысал ретінде айтатын болсақ, осы Баянауыл ауданында әр мектеп немесе әр ауылды қарастыратын болсақ, бізде әр тұлғалар бар, аймауыт. Соның шеңберінде ғылыми практикалық конференциялар өткізіледі. Дипломмен ауылға қалай жобасы жүзеге асып жатыр ма? Жүзеге асып жатыр. Дипломмен ауылға болғанда, міне биыл өткен оқу жылына шағын орталыққа бір баламыз келді. Павлодардың колледжін бітіріп, мамандық бойынша жұмыс істеп отыр. Ол кісі мемлекет тарапынан көрсетіліп отқан қамқорлық 0,1% не алып, өзіне бір пәтер алды. Одан кейін үстеме ақы подъемный уақытында беріліп отырады. Биылғы уақытта 2 маман келіп отыр, біреу технология пәні мұғалімдарға, сосын информатика пәніне. Осылардың барлығына подъемный барлығы беріледі. Мектепте алыс ауылдан келетін балаларды тасымалдайтын арнайы автобус бар. Бұл балалардың сабаққа уақытында келіп кетуіне мүмкіндік беруде. Сонымен бірге ауылдағы фельдшерлік акушерлік пунктіне облыстық бюджеттен 2 миллион теңге қаржы бөлінген. Бүгінгі күні осы емдеу орнындағы 3 маман тұрғындарға қызмет көрсетіп отыр. Емдеу орнындағы кабинеттер де ретті. Сырқаттарды тіркеу, қабылдау, ем-шара, балалар кабинеттері жаңа жабдықтармен жасақталған. Ақсаң ауылдық округіне қарасты Қаражар елді мекеніне келген біздер шағын ауылдың инфраструктурасына тәнті болдық. Мұндағы дәрігерлік пунктті көріп риза болдық. Аталмыш емдеу орнын биыл Павлодар біздің ортақ үйіміз қоғамы 10,5 миллион теңгеге салып пайдалануға берген. Сыртқы келбетіне қарап ішін көруге асыққан едік. Емдеу орнының ішкі құрал жарақтары да келісті. Кабинеттерде медицина жабдықтары орнына қойылған. Ауылдық бастауыш мектеп 45 балаға да лайықталған. Мектептегі асхана керекті жабдықтармен жабдықталып отыр. Балалардың уақытылы ыстық тамақ ішуіне жағдай да бар. Жол картасы бағдарламасының алыстағы ауылға да ықпалы тигені жақсылық. Биыл 11 бала даярлық тобына барады. Келесі жылы бағдарлама бойынша 15 миллионға жаңа мектеп бой көтермек. Кітапханада келушілерге қызмет көрсетіп отыр. Бұрынғы кітапхана жөнделіп, заман талабына сай өзгертілген. Мұнда да жұмыс ретті. Тұрғындар саны аз болса да ауылдағы клуб үй жұмыс істеп тұр. Ауылдағы тұрғындар бастамасымен мәдениет орны қайта қалпына келтірілген. Бүгінде ішкі әсемдеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Жұмыстардың әлі де аяқталмағанына қарамастан мәдени шаралар өткізіліп жатқанына қуанасың. Биылғы көктем жаз шаруа адамдарына біршама қолайлы болды. Кейбір кезеңдердегі жауын тапшылығы болмаса, жалпы айтқанда шөп шығымдылығына өкпе жоқ. Әсіресе тасына шөп шығатын Баян өңірі үшін ерекше. Биыл қыс кезеңін лайықты өткізу үшін аймақта 635 мың тонна жемадық дайындау қажет болса, Баян елі осы көлемнің біршамасын игеріп тастаған. Ауыл әкімі біздерді шабындық басына алып келді. Техника үніне бөлінген дала төсі еңбек симфониясын еске түсіреді. Шабындықтың әр жерінде төңкерілген кеседе үйілген мая. Кеш батып бара жатса да жұмыс қыла түскен. Үйілген пішенді қыстақ басына жеткізуге асыққан шөпшілер біздердің келгенімізді байқағанда жоқ. Күн қабағын түйіп жаңбыры сіркіреп тұрса да, еңбеккерлер жұмысын тоқтатар емес. Біз де еңбек үніне ілесіп тоңғанымызды ұмытып кеттік. Жұмыстарыңыз жақсы жүріп жатқан сыңайлы. Бүгін қанша мысалы шөп тасып үлгердіңіз қыстаққа? Шөп дайындап, қыстаққа үйіп жатырмыз өзімізге. Шөптің шығымыз жаман емес, Баянауыл ауданы бойынша. Жақсы жүріп жатыр енді бәрі.
Енді малымызға шөп бар енді Құдайға шүкір. Соны тасып, мына күн суытқанша үлгеріп алсақ, соған нетіп ойлап отырмыз. Мынау әлі қанша шөп бар, мая? Әлі бір 20 шақты тоннадай бар, соны үйу керек. Қанша адам жүр мұнда? Өзім семьям бар, со, бала шағасы. Жұмыс істеп жатырмыз, Құдайға Мынау шүкір. трактор өзіңіздікі ме? Өзіміздікі со. Өзіміз крестьянский хозяйствомыз, жеріміз бар жылда со. Налогын төлейміз со. Солай күн көріп отырмыз енді, Құдайға шүкір, бәрі жақсы. Төлеген Тықпайұлы біздерді Азат деп аталатын малды мекенге алып келді. Мұнда Батырхан шаруа қожалығы орналасқан. 1994 жылы құрылған шаруа қожалығының жер көлемі 3512 гектар жерді алып жатыр. Шаруа қожалығы орналасқан жер малды менде жай, өзі сөйт дегендей көсіліп жатыр. Шаруа қожалығын Теміртас Оразалинова басқарады. Қожалықта 120 бас ірі қара, 625 бас қой, 320 бас жылқы бар. Шаруа қожалығы жыл сайын 1200 тонна мал азығын өздері дайындайды. Үстіміздегі жылы аграрлық несиелік корпорация акционерлік қоғамының Баянауыл несие серіктестігі жауапкершілігі шектеулі серіктестігінен 8 миллион теңгеге несие алу арқылы асыл тұқымды 25 бас құнажын, 6 бас бұқа сатып алған. Жуырда Қазагро қаржы акционерлік қоғамынан лизинг бойынша 2 бірлік МТЗ 82 тракторын алуға келісім шарт жасалған. Алғашқы жарнасы да төленіп қойылған. Бізде ауылымызда 55 шаруа қожалығы бар. Осында істейтін жаңағы шағын кәсіпкерлер де бар, 5 адам. Осы ауыл бойынша мал саны ірі қара малдан 3621 бас, жылқыдан 1623 бас, қой, ешкі 13 мыңдай бас бар. Биыл өзіміз жоспарымыз бойынша 3,5 мың тонна шөп дайындауымыз керек еді. Бүгін күні 4625 тоннада дайындадық, 129%-қа дейін дайындалды. Әлі дайындалып жатыр. Биыл шөп жақсы, жағдай жаман емес. Біз өзі шөп шабатын кісілермен келістік. Осында жаңағы халыққа, ауылға 15 мың теңгеден өздері әкеп беріп, өзі еп береді. Сонда жағдай жасап жатырмыз ауылда. Зейнеткерлерге жеңілдік бар шы? Зейнеткерлерге жеңілдік бар енді. Аның басында бір 10 мың теңгеден әкеледі. Арасында тегінде беретіндер бар. Ағайын туыстары бар. Енді алдағы уақытта жол картасы бағдарламасы бойынша қандай игі жұмыстар атқарылады? Енді жол картасына айтқанда, енді біз енді бүкіл жақсы деп айта алмаймыз. Жақсы жұмыстар көп істеліп жатыр. Жаңағы аудан бюджетінің қаражаты беріліп жатыр, облыстан да көмектесіп жатыр, республиканың бюджеттен көмектесіп жатыр. Енді алдымызда енді ойлаймыз, тағы бір біздің мына Жалғызғайын деген ауылымыз бар. Ол жерде бір 240 адамдай тұрады. Жаңағы сол жерде бір медпункт салынады ма деп ойлаймыз. Сол жерде бір жаңағы клуб ашыла ма деп бір ойымыз бар. Және Қаражар ауылына енді жол салынады ма деп бір енді жарты жол салынды, жартысы 500 метрдей бар. Сосын скважина істелінеді деп бағдарламамыз бар, ой бар. 2012 жылда ол жақта енді мектебімізде спорт зал салынады деп біз уже қаражатты салынып тұр уже. Сыбаға бағдарлама бойынша Құтмекен деген шаруа қожалығы 3 миллиондай қаржы алып отыр. Ақсан ауылында болған біздер көп жайттердің куәсі болдық. Көптеген адамдармен кездестік, ауылдықтардың көңіл күйлерін байқадық, елдің тұрмыс тірлігінен хабардар болдық. Елдегілерді заман талабын дұрыс түсініп отырғанын байқадық. Маңызды бағдарламалардың жүзеге асырылып жатқанын көріп қуандық. Ең бастысы, ауылдың ашса көмейі көрінер бүкпесіз ауыл адамдарымен жүздесіп бір серпіліп қалдық. Табиғаты ертегідей Баян елінің шырайлы жерінен нәр алып, ертеңіне еркін қарар ел тізгінін ұстаған адаматтардың іскерлігін байқадық. Күздің жаңбырлы күні біздерге еш кедергі келтіре алмады. Өйткені еңбек нәтижесін көріп, кездескенімізде, жүздескенімізде ақжарқын адамдар болды. Өрлей бер, өркендей бер, сұлу Баян елі деген ниетте қалаға аттандық. Көңілде бір қимас сезім қалғандай, Баян елі артта қалып барады.